Абай Құнанбаев, «Өзгеге көңілім тоярсың». Өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қайтып қоярсың? Оны айтқанда толғанып, іштегі дертті жоярсың. Сайра да зарла, қызыл тіл, қара көңілім оянсын, жыласын, көзден жас ақсын, омырауым боялсын. Қара басқан қаңғыған хас надан нені ұғалсын? Көкірегінде оты бар, құлағын ойлы ер салсын. Тыңдамаса еш адам, өз жүрегім толғансын, әр сөзіне қарасын, іштегі дертім қозғалсын. Әуелесін, қалқысын, от жалын боп шалқысын, жылай жырлай өлгенде арттағыға сөз қалсын. Мендей ғаріп кез болса, мойын салсын, ойлансын. Қабыл көрсе сөзімді, кім таныса, сол алсын. Не пайда бар? Мың надан сырттан естіп таңдансын, онан дағы бір есті ішкі сырын аңғарсын. Өздерің де ойлаңдар, неше түрлі жан барсын, ғылымда жоқ, мида жоқ, даладағы аңдарсын. Жүрегіңмен тыңдамай, құлағыңмен қармарсың, соны көріп, соларға қайтып қана сарынарсың.